Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, «Магия кухни» арнасының қадірменді көрермендері. Арнада ауа-райы болжамы. Сіздермен Қазақстан Медиа Академиясы және мен Анищук Юля. Ағы бардың бағы бар дейді қазақ. Сондықтан да бағдарлама соңында құрттың адам ағзасына пайдасы жайлы ақпаратпен бөлсемін. Ал әзірге қаңтардың 16-шы жұлдызына арналған ауа-райы болжамымен таныс болыңыздар. Еліміздің оңтүстік батысында Ақтау қаласында күндіз күн бұлтты болады. Ауа температурасы 2-5, ал түнде жел соғады -1-3-0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 87%. Деңгір мәдениет орталықтардың бірі Ақтөбе қаласында синоптиктердің болжамы бойынша күн ашық болады. Күндіз ауа температурасы -4-6, ал түнде бұлтты болып -5-7 градусты көрсетеді. Жайық өзенінің бойында орналасқан Атырау қаласында күңгірт бұлт болып, күндіз ауа температурасы 0-2, ал түнде -3-5, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 92%. Қазақстанның оңтүстік шығысында орналасқан Балқаш қаласында күндіз ауа температурасы -9-12, ал түнде бұлтты -15-17, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 83%. Сырдария өзенінің оң жағалауында орналасқан Байқоңыр қаласында аз ғана қар жауады. Күндіз -4-6, ал түнде бұлтты болып, ауа температурасы -9-12 градусты көрсетеді. Сәрсенбі күні Екібастұз қаласында күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -8-10, түнде -15-17, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 84%. Еліміздің мысты қазынасы Жезқазған қаласында аз ғана қар жауады. Күндіз ауа температурасы -6-8, түнде -11-13, күңгірт бұлт болып, ауа ылғалдылығы 88%. Тарихи бай қалалардың бірі Көкшетауда күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -8-11, ал түнде -14-16, ауа ылғалдылығы 77%. Батыс Қазақстан облысының орталығы Орал қаласында күндіз ауа температурасы -4-7, ал түнде аз ғана қар жауады, -10-12, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 89%. Қазақстанның көрікті қалалардың бірі Өскемен қаласында күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -6-8, ал түнде қар жауады, -11-13, 0-ден төмен. Қазақстандағы ең ірі Ертіс өзенінің жағасында орналасқан Павлодар қаласында күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -8-12, ал түнде -16-18, ауа ылғалдылығы 74%. Солтүстік Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Петропавл қаласында күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -11-13, ал түнде -17-19, ауа ылғалдылығы 84%. Сарыарқаның төсінде орналасқан Қарағанды қаласында қар жауады. Ауа температурасы күндіз -6-8 градусты көрсетсе, түнде бұлтты болып -11-13, ауа ылғалдылығы 88%. Тобыл өзенінің сол жақ жағалауында тұрғызылған Қостанай қаласында күн ашық болады. Күндіз ауа температурасы -12-16, түнде -19-21, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 99%. Еліміздегі әсем қалалардың бірі Қызылордада күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -1-3 көрсетсе, түнде күңгірт бұлт болып -7-9, 0-ден төмен. Қазақстанның солтүстік шығысында Сібір шекарасында орналасқан Семей қаласында күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы -7-9, ал түнде аз ғана қар жауады, -14-16, 0-ден төмен. Ауа ылғалдылығы 95%.
Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында күн бұлтты болып, күндіз ауа температурасы 0-2, түнде қар жауады -4-6 нөлден төмен, ауа ылғалдылығы 73%. Ең ежелгі қалалардың бірі Таразда күн бұлтты болады. Күндіз ауа температурасы 3-5, ал түнде -1-3 нөлден төмен, ауа ылғалдылығы 68%. Республикамыздың орта бөлігінде орналасқан Теміртау қаласында қар жауы мүмкін. Күндіз ауа температурасы -6-8, ал түнде -17-19, ауа ылғалдылығы 90%. Шырайлы Шымкент қаласында нөсер болуы ықтимал. Күндіз ауа температурасы 11-13, ал түнде 4-5 нөлден жоғары, ауа ылғалдылығы 53%. Республикалық мәртебесі бар қала Алматыда сәрсенбі күні азғана қар алас жауын шашуы болу ықтимал. Күндіз ауа температурасы 0-2, ал түнде -4-6 градусты құрайды. Қазақстан Республикасының Елордасы Астана қаласында күн бұлтты болып, күндіз ауа температурасы -7-9 көрсетсе, түнде -12-14, ауа ылғалдылығы 72%. Құрт – сүттен жасалған ұлттық тағам. Құрт сөзінің мағынасы да құрғатылған, кептірілген сүттеген мағынаны береді. Бұл тағам ақуыздарға өте бай, адам денсаулығына өте пайдалы. Құрт – малдың сүтінен дайындалған, ұзақ уақыт сақтауға арналған тағам. Құрт – кальцийдің көзі. Сондықтан ол құнарлы, тоқ тағам болып есептеледі. Магия кухни ұсынған рецептермен тағам жасап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және мен Анишук Юля. Аспанымыз ашық, денсаулықтарымыз мықты болсын. Казахстанская медиа академия. Это учеба для талантливых, симпатичных и харизматичных. Казахстанская медиа академия. Это уроки по технике речи, искусству интервью, ораторскому и актерскому мастерству. Это работа над голосом и стилем, постановка перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами. Это настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Казахстанская медиа академия. Стань медийной личностью. Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град. Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».